Кыргызстан мектептері бірыңғай киім үлгісіне көшпек. Ата-аналардың өтініш-тілектерін ескерген білім министрлігі осындай шешім қабылдады. Бірақ киім үлгісінің нақты қандай болатын әзірге белгісіз. Оны арнайы құрылған қазылар алқасы байқау қорытындысы бойынша анықтамақ. Комиссия құрамында үкіметтік емес ұйымдар мен дін өкілдері де бар. Таңдау дауыс беру арқылы жүргізілмек. Әзірге байқауға 72 киім үлгісі келіп түсті. Олардың арасында мұғалімдерге арналған формалар да бар. В связи с тем, что жаңа форманы бірден енгіз алмаймыз, өйткені кейбір ата-ананың оны сатып алуға жағдайы келмеуі мүмкін. Дегенмен келесі 2015-2016 оқу жылында жаңа киім үлгісін барлық оқушылар киюі тиіс.